Өзгеде ақпараттар. Сыр сүлейлерінің мұрагері Шахыт жырдың жалауын желбіреткен азамат Арнұр Көшенейұлының жарық дүниемен қош айтысқанына бір жылдан ауып барады. Жүйрік уақыт алақаннан суысқан құмдай зып етіп өте шықты. Алайда бір туар перзенттің жарқын жүзі жұртшылықтың жадынан өшкен жоқ. Қармақшылық қауым асыл жырдың Арнұрын тағылыммен еске алып, оның өнер шырағы мәңгіге жарқырап тұратынын көрсетті. Өмір бәйге. Бұл аламанда шын тұлпарлар шаңдатар шауып келіп, жарқырай бере жұлдыздай ағып түсетін секілді. Текті сөзді төрге оздырған Көшеней небәр 27 жасында жары жалғанмен қош айтысты. Ал тұлпардың тұяғы Арнұр, ердің жасы 50-де толса бере, болсады деп кім ойлапты. Бөлек болмыс иесі әке аманатын ар тұтып, бар ғұмырын жыраулық өнердің өрістеуіне арнады. Еске алу кешінде Жиенбайдан басталған баба өнер турасында сахналық қойылым ұсынылып, ұрпақ сабақтастығы көрініс тапты. Өнерге өріс ашпай жоғарыдан, не гүзел, қас талантты шығындады, жырдан бақ, сырдан жұмбақ, әдіра қалып, ерлердің шықты дауысы құлындағы. Расымен Көшенейдің Арнұры әкенің көзін көрмесе де, бесіктен белі шығар шықпас тектілердің көшін жалғастырған азамат. Ол қамшының сабындай қысқа ғұмырында ұлт руханиятының дамуына өлшеусіз үлес қосты. Қармақшы ауданындағы Көшеней Рүстембеков атындағы Жыраулар үйінің, облыстық филармонияның және Шәмшат Төлепов атындағы Мәдениет үйінің директоры қызметтерін абыроймен атқарды. Бастысы шәкірт тәрбиелеп, жас жыршы термешілердің шоғырын қалыптастырғаны әмбеге аян. Арнұр бар ғұмырын 27 жаста өмірден өткен әкесі Көшенейдің алға қойған арман мақсаттарын жүзеге асыруға жұмсады. Көшеней Рүстембековке арнап «Жұлдызды баққан жыр ғұмыр» атты кітапты шығарды. 2006 жылы республика бойынша тұңғыш рет біздің Қармақшы ауданымызда Көшеней Рүстембеков атындағы Жыраулар үйі ашылды. Аудан орталығымен елді мекендердің жыршы жырау шәкірттерін тәрбиелеп, жыраулардың кластары ашылды. Оларды білікті жетекшілермен қамтып, оны материалдық техника базасын нығайтуға көптеген еңбектер жасады. Арнұр аңқылдаған ашық мінезімен, өрісті өнерімен дараланды. Тірліктің тұрлаусыз екенін түсінген талант маңайын дүниемен емес адал доспен қоршай білді. Жақсылармен дәмдес, тағылыммен мәндес болуға талпынды. Келелі кеште сол көз көргендер, өзгермегендер асыл азаматтың бөлек болмысын шынайы әңгімеледі. Сағынышын жырмен жеткізіп, дүйім жұрттың жандарына жас үйіргендер де болды. Тыңдарманның құлақ құрышын қандырдың, термелетіп тектеліңді таң қылдың, ұмытылмас артында із қалдырдың, бақыт бол бауырым Көшенді. 2006 жылы сол дәстүрлі жырға байланысты осы Жыраулар үйін Көшеней Рүстембеков атында театрды ашамыз дегенде бірінші осы Арнұрға сеніп басталған жұмыс еді. Сол Арнұр сол өнерді, жыраулық өнерді дәстүрлі жыл театрын алып келді, қалыптастырды. Оның өзінің ерекшелігі тапсырған жұмысқа өте тыңғылықты тұғын, орындайтын тиянақты тұғын. Сосын бір жан жақты жігіт, адамгершілігі де мықты. Жиенбайдан басталған текті өнерді Арнұр өз дәргейінде жалғады. Бірақ асыл азаматтың атауғанда өнер көші тоқтап қалмас па деген көптің алаңы болғаны рас. Дегенмен қан қуған қастерлі жол үзілмесе керек. Еске алу кешінде асыл азаматтың інісі кейінгі толқын тынысы Байбол Көшеней өнер көрсетіп, аталы жолдың жалғасатынын көрсетті. Қаптап кетті қиял сөз айылған ойдың шарында ой. Сонда да тілеп сөйлеші төлеп күнген бедеуге ой, аузыңды ашып арылдай. Арнұр мінекі жырдың біз бір шегі үзілді бұл әрғарата енді болмайды ау деп ойлаушы едік. Себебі бидастан тараған балдар өлең айтпады. Я, басқа да балдардан тараған балдар да өлең айтатындар болмады. Міне мына Нұрболдан шыққан баланың өлеңіне қуанып, жырдың сөнбейтіндігі, жырдың мәңгі екендігі, жырдың үлкен құрал екендігін біз білеміз. Осылайша Көшеней Рүстембеков атындағы Жыраулар үйінің ұжымы ұйытқы болған шара тағылыммен түйінделді. Айта кетерлігі асылын ардақтаған кеш енді аудан әкімдігінің қолдауымен жыл сайын ұйымдастырылмақ. Елжас Әбілда, Санжар Мансур, Еркебұлан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.